салық бюджет саясат бойынша мемлекет бюджетін тұрақталығы үшін ашық және прагматикалық саясат құру бойынша шаралар әзірленетін болады. Барлық салықтық преференциялар мен жеңілдіктер олардың тиімділігі тұрғысынан талданатын болады. Ағымдағы жылғы 1 шілдеге дейін бюджет кодексіне контрциклдік бюджет қағидаларын бекіту бойынша өзгерістер енгізіледі. Ақша кредит саясаты мен қаржы секторы бойынша инфляция мен экономикалық өсу арасындағы консенсусқа қол жеткізуге бағытталған шаралар әзірленетін болады. Ағымдағы жылғы 1 шілдеге дейін ақша кредит саясат стратегиясы және хеджерлеу инфрақұрылымын дамыту бойынша ұсыныстар әзірленеді. Сондай-ақ, қолма-қол ақшасы есеп айырысуды дамыту және ұлттық төлем жүйесін құру бойынша шаралар дайындалады.